Ассаламу алейкум, достар. Бүгін біз тефтели дайындаймыз. Ол үшін бізге фарш, үш бас пияз, күріш, үкіштен өткізілген сәбіз, приправалардың қоспасы және көтеріңкі көңілке керек. Бір бас пиязымызды майдалап турап, фаршымызға қосамыз, немесе блендерін өткізсеңіздер де болады. Маған тураған ыңғайлы болды. Приправаларымызды қосамыз, көршімізді қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Егер бірікпей жатса, бір жұмыртқа қосып жіберулеріңізге болады. Міне осындай болып шықты. Енді олардан домалақтап, тефтелидің формасына келтіріп, шарик жасаймыз және ұнға кішкене аунатсаңыздар ыңғайлы болады. Тапамызға майымызды құйып, қыздырамыз. Қызған майымызға тефтелиміз біртіндеп салып, қуырамыз. Екі бетті қып-қызыл болу керек, корочка болу керек, яғни пісірудің қажеті жоқ. Тек қана екі бетін алмастыра отырып, қызартып, корочка істеп алсаңыздар жеткілікті. Келесі бетіне аударамыз. Дайын болды. Ендеше жайлап аламыз. Жаңа видеолар жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, қоңырауды басып қосаңыздар болады. Қалған майымызға екі бас пиязымызды майдалап турап, салып, қуырып аламыз. Сарғаю керек. Сарғайып, әдемі түсіп шыққанша қуырамыз. Міне пиязымыз дайын болды. Енді сәбізін саламыз. Араластырып, бұны да қуырып аламыз. Шым-шым тұздан салып жібереміз. Тағы кішкене араластырамыз. Осы сәтте кетчуптан немесе томат пастасынан салсаңыздар әдемі түс береді. Мен екеуіне салдым. Қайнаған судан аздап құямыз, көп құйып жібермеңіздер. Қанаған күтеміз, қайнаған соң тефтелімізді әдемілеп орналастырып, пештің астын жай отқа қоямыз, бұқтыруға қоямыз, яғни жарты сағат бұқтырамыз. Бұқтыру уақытында тефтелімізді арғы бетіне алмастыруды ұмытпаңыздар. Тефтелеміз дайын болды. Видеоны аса лайк басып, пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Енді дәмін көрейік. Өте дәмді болып шықты. Дәмінде сөз жоқ. Міндет түрі дайындап көріңіздер. Араларын бәрі піскен. Күріші де әдем пісіпті. Жұп жұмсақ. Достар, маралмен бірге болып, видеоның соңына шейін көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.